Өзгеде жаңалықтар. Пәтер иесін қылғындырып өлтірген азаматқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Оқиға 31 мамыр күні болған. Пәтер ақысын төлемеген үшін қожайын жалға алушыдан жеке бас куәлігін кепіл ретінде қалдыруды талап еткен. Екі тарап арасында кикілжің пайда болып, салдарынан ер адам оны соққыға жығып, содан соң сүлгімен қылғындырып өлтірген. Қазір күдіктіге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Атырау қаласының номер 2-ші сотының тергеу судьясы 2018 жылғы 2-ші маусымда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші бөлігімен адам өлтіру, яғни басқа адамды құқыққа қарсы қасақана қазаға ұшырату болып табылатын қылмыстық әрекетті жасады деп күдіктенген 39 жасар ер азаматқа қатысты 2 ай мерзімге күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берді. Қазіргі таңда тергеу амалдары жалғасуда.